Бүгін мәжілістің пленарлық отырысында бизнес ортаны дамыту және сауда қызметін реттеу мәселелері бойынша заңнамалық түзетулер екінші оқылымда мақұлданды. Мәжіліс төрағасы құжат елбасының бизнес ортаны одан әрі дамыту жөніндегі тапсырмасын іске асыру мақсатында әзірленген атап өтті. Нұрлан Нығматулиннің айтуынша мақұлданған түзетулер кәсіпкерлікті қолдаудың тиімді тетігін құруға мүмкіндік береді. Заң жобасында жаңа кәсіпорын ашып, несие алу, құрылысқа рұқсат беру мен салық салу талаптары жеңілдеген. 2020 жылдан бастап тауарларды таңбалау және саудада кассалық бақылау құралдарын пайдалану ережелері енгізіледі. Депутаттардың ұсынысы бойынша өнімдерді тауар өндіруші немесе бірыңғай оператор таңбалайды. Пленарлық отырыста депутаттар сондай-ақ Қазақстан мен Иордания Хашимит корольдігі арасында қылмыстық істер және сотталған адамдарды беру жөніндегі үш келісімді мақұлдады. В настоящее время лиц, скрывающихся от Қазіргі таңда Қазақстан сотынан қашып, Иордания аумағында жасырынып жүрген тұлғалар тіркелген жоқ. Иордан билігі іздеу салған шетелдіктер біздің елде де жоқ. Егер ондай жағдай туындай қалса, екі тарап өзара серіктесе жұмыс істейтін болады. Қазір 1499 қазақстандық халықаралық іздеуде болса, 1026 азаматқа мемлекетаралық іздеу жарияланған. Пленарлық отырыс соңында әдеттегіде бірқатар депутаттық сауал жолданды. 9-шы қаңтарда елбасы Жусан бірегей гуманитарлық операциясының сәтті аяқталған туралы мәлімдеме жасағаны белгілі. Сириядан лаңкестердің тұтқынында болған әйелдер мен балалар елге қайтарылды. Депутаттар жастарға патриоттық тәрбие беру үшін мемлекеттің өз азаматтарына қолдан келгенде жасайтыны туралы сарбаздардың ерлігі жайында фильмдер түсіруді ұсынды. Президент осында қайымдылық әрі гуманизм іс-қимылына бастамашы болу арқылы Қазақстан азаматтарының тағдырына деген қамқорлығын көрсетті. Елбасының халықаралық беделімен оның бітімгершілігінің арқасында қазақстандықтарды құтқару операциясы жүзеге асырылды. Мемлекеттік тапсырыс бойынша Жусан операциясы негізінде шытырман оқиғалы деректі фильм түсірілсе деген ұсынысым бар. Ол өскелең ұрпақты патриоттық рухта тәрбиелейді.